Ермек Матихан, ерліктің отын маздаттың. Қиындық кезең сындарлы, ерліктің отын маздаттың, соғыстың сұрапыл жылдары, тағдыры талай боздақтың. Аттанып ердің дүрмегі, отан деп соқса жүрегі, соғыстың күңгірт күндері, жесірдің ащы көз жасы. Алыстап жылдар барады, білініп уақыт бағасы, соғыстың зарлы заманы, жетімнің қайғы наласы. Ерлікке толып өткені, ұмытылмай тұрды ерісі, соғыстың соңғы көктемі, солдаттың асқақ жеңісі. Жақыны қамығып ойланған, тағдыры солай болса бір, оралмай қалып майданнан, хабарсыз кетті қаншама ұл. Өссе де ұрпақ тербеле демейік өткен солғындар, ұмытылмай жатсын кеудеде соғысты көрген тағдырлар. Салмағын содан ұғасын жеңістің білсең бұл күнін, осынау күннің куәсін құрметтей ұрпақ жүр бүгін.